Қытай әскері Жапонияға қарасты Хатэрума аралына 5 баллистикалық зымыран атты. Бұл туралы Жапон үкіметіне сілтеме жасаған Kyodo News ақпарат агенттігі хабарлады. Жалпы Қытай 9 зымыран атқылаған, олар 350 шақырымнан 700 шақырымға дейін жеткен. Зымырандардың 4-теуі Тайвань жерін көкте өтіп, 5-теуі Жапонияның айрықша экономикалық аймағына түсті. Күншығыс елінің сыртқы істер министрі Ясимаса Хаяси Қытайдан Тайвань маңында оқ атқылап жатқан әскери оқу-жаттығуды дереу тоқтатуды талап етті. Сондай-ақ Жапон үкіметі Қытай билігіне қарсы дипломатиялық арыз түсірді. Айта кетейік, Тайваньға ақыштың өкілдер палатасының спикері Нэнси Пелоси келгеннен бастап аймақтағы жағдай қатты ушығып тұр.